АКШ 2008 жылы Мумбайдағы терактыны ұйымдастырғандар туралы ақпарат үшін 5 миллион доллар сыйақы тағайындады. Мұндай мәлімдемені мемлекеттік хатшы Марк Помпео лаңкестік әрекетке 10 жыл толуына орай жасады. Помпео шабуылды тығырық әрекет деп, оны жүзеге асырғандарды тиісті жазасын алу керектігін жеткізді. Айта кетейік, 2008 жылы Пәкістаннан өткен қарулы топ Үндістанның Мумбай қаласында бірнеше шабуыл жасады. Олар екі қонақ үйдегі адамдарды кепілдікке алды. Бірнеше күнге созылған операция барысында 166 адам қаза тапты. Оның ішінде 6 америкалық азамат бар.